14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көрермен, эфирде озық ой хабары. Бүгін біз бала құқығын қорғау тақырыбында әңгіме қозғайтын боламыз. Студияда осы тақырыпта тереңірек ой қозғап, озық пікір білдіреді деген қонақтарымыз бар. Қош келдіңіздер. Жалпы тақырып түсінікті, бала құқығын қорғау, баланы кімнен қорғаймыз, қалай қорғаймыз деген әңгімелерді айтайық. Біз көрермемізге азғантайда осы ой салсақ, осы хабарымыздың жетістікті тұсы болады деп есептейміз. Жалпы білім және ғылым министрлігінің соңғы жылдардағы ақпаратына сүйенсек, елімізде 18 жасқа дейінгі 6 миллионнан аса бала бар екен. Осыған дейін Қазақстанда балалар мен жасөспірімдердің құқығын қорғайтын, кепілдіктерін айқындайтын 45-тен аса нормативтік құқықтық акт қабылданған. Дей тұрғанмен балалар әлі зорлық-зомбылықтарға тап болады. Бұл факт. Себебі неде деп ойлайсыздар? Кез келген мемлекетте, қоғамда адам құқықтарына байланысты, ол жерде бала емес, бір адам құқықтарына байланысты талаптар мен міндеттер барлық заңнамалық актілерде көрсетілген. Соның ішінде енді қазір бала құқығына біз қатты көңіл аударып жатырмыз. Жалпы ол конституцияда да берілген, мысалы білім алуға, жаңағы денсаулығына, отбасында өмір сүруіне, барлығына да ондай жаңағы құқықтары, оның құқығы берілген. Енді қазіргі қоғамда біз баланың құқықтарына көп көңіл аударып жатырмыз да. Енді біздің кезеңдерімізде, егер де еске алатын болсақ, біздің бала кезімізде енді көбінесе осындай мәселе өте көп қозғалмады. Ондай мүмкін сондай қажеттілік болмаған шығар. Сонымен қатар мынау зорлық-зомбылық фактілері қазіргі кезеңдегідей өте көп жария болған жоқ. Мүмкін болған жағдайда да бұл тек қана сол отбасының ішінде талқыланып, соның айналасында. Ал енді қазіргі мынау ашықтық, жариялық, жалпы интернеттегі барлық мәліметтердің жаңағы желіде орналасуы қоғамда сондай бір резонанс тудырып отыр. Қорқынышты шындығында. Сонымен қатар мына ашық, жария әлемдегі жаһандану процесінде біздің тәрбиемізге де қатты әсер ететін факторлер бар. Бұл адамдардың мінез құлықтары өзгеруде, балалардың да мысалы қазіргі мынау телеарналардағы өте көптеген мынау дамыған елдердің жаңағы мультсериалдарының өзі балаларды өзінің құқығын қорғауға бағыттап отыр. Өткені сол жерде. Сондықтан қазіргі балалар өздерінің құқықтарын жаңағы сол мультсериалдар арқылы өзінің қандай құқығы барын біліп отыр. Білмедік дейсіз ғой, жақсы. Ол кезде тіпті біз оны ойламаппыз да, мысалы айтқанда, қалай болғанда қазіргі балалар өзінің құқығын, өзінің жағы кеңістігі болуын, оның да жеке өмірі бар екенін, жеке өмірі бар екенін, өзінің жеке жаңағы қажеттілігіне қарай, оның талғамына қарай міне ол санасуды ата-ананың жауапкершілігінде есіне салып қояды. Ата-ананың жауапкершілігінде есіне салып қоятын сондай сауатты, көз ашық ұрпақтар келіп жатыр. Енді талапшыл, өзіне қатты көңіл аудару керектігін талап ететін ұрпақ келіп отыр. Сондықтан біз енді ойлануымыз керек. Мына жаңағы қоғамда өте көп орын алып жатады ғой, мысалы мына білім мекемелерінде, білім ұйымдарында көптеген осындай балаға қатысты дау-дамайлар өте көп туындап жатады. Отбасындағы жағдайлар мысалда жаңағы зорлық-зомбылық фактілері орын алып жатады. Соның барлығы қоғам немқұрайды қарамау керек. Біз өз пікірімізді қоғам өкілі ретінде түсіндіруіміз керек. Бұрынғыдай жаңағы осы қазақтың сөзі бар ғой, қазіргі ән бұрынғы әннен өзгерек дегендей. Иә, сол сияқты қазіргі кезеңдегі талаптың немесе жаңағы осы қажеттіліктің айырмашылығы жер мен көктей екенін ескеруіміз керек. Заң сол кезде де болды. Заң сол кезде де болды. Мысалы біздерді бала кезімізде мектеп қабырғасында жүрген кезде еңбекпен тәрбиелеу керек деді.
біз мынау ауылдағы жағы ауыл шаруашылығындағы жұмыстарға оқушыларды тарта беретін. Мына енді Қазақстан 1994 жылдан бастап жаңа бала құқықтары туралы конвенцияны ратификациялағаннан кейін бұрынғыдай ауыл шаруашылық жұмыстарына немесе басқа да жұмыстарға жаңағы жасы 14 жасқа толмаған балаларды тарту кәдімгі заңмен тыйым салынып отыр. Мысалы, еңбекпен тәрбиелеуде. Ал енді қазір кез келген балаға сіз осындай қосымша жұмыс жаса немесе жаңағы субботник жаса тағы басқа бір нәрсе десе ауыр көтермеу керектігі туралы олардың бұл міндетіне жатпайтын туралы олар сіздің алдыңызға қойып отырды. Өйткені олар заңды ашып мынау бала құқықтары туралы конвенциямен танысып өздерінің қандай құқықтары бар екенін өздерінің қандай міндеттері бар екенін олар тақылдап айтып отыр. Енді оны білмейтін де балалар бар, сол білмейтін балалар өте көптеген жаңағы ата-анасының тарапынан, достарының тарапынан, сыныптастарының тарапынан, осындай ересектер тарапынан өте көп деген сондай қысымға немесе жаңағы зомбылыққа сондай душар болып жатады. Бұл жерде отбасы мәдениетке өте көп байланысты. Мына ата-ананың мәдениеті деген қоғам мынау мамандардың мәдениеті, қарым-қатынастың төменгі деңгейі, сонымен қатар мынау күйзеліске жаңағы стресс устойчивость тұрақтылығы, мына осының барлығы да қатты әсер етеді. Өйткені адамдар ойлайды, ұрсып жатқанда мен адам болсын деп ұрсып жатырмын, ұрсам адам болсын деп ұрдым деген сондай ата-ананың бір несі бар. Ол тәрбиенің басқа да альтернативі, балама түрі ол ақылмен мәдениетті түрде тәрбиелеуге болатындығын біз көрсете алмай отырмыз. Жақсы, Жансай ханым, сіз. Жақсылық Шазаданның сөздеріне толықтай қосылам. Ең бастысы қазір көтеріліп отырған мәселе өте актуалды дейді ғой. Актуалды. Заң болса да біздің балдарымыз осындай неге ұшырап жатады. Осы мен қазір бүгін осы передачаға шақырған соң бүгін нені оқыдым. Алдында 3 жасар қыз бүгін интервью беріп отыр. 3 жасар қыз екен, қызын үйіне тастап кеткен жұмыс істеу үшін. Алдында Астанадағы ситуация бәріміздің көз алдымызда ғой. Сол бұл мынандай неден бөлек, зорлық зомбылықтан бөлек мынандай да мәселелер бар. Осы это тоже надо учитывать, деймін да. То что мамы которые воспитывают одна детей, вынуждены оставлять детей вот так вот в закрытых квартирах. Енді осыған қатысты бізде 2021 жылдың тамыз айынан бастап республикада республикалық ата-аналар қоғамдық бірлестігі құрылды. Қазіргі таңда 12 аумақта олардың филиалдары бар. Осы Маңғыстау облысында осы сәуір айында ашылды, сәуірдің 30-сында. Солардың ең басты негізгі мақсаты бұл қауымдастық арқылы ата-аналардың саналы мәдениетін қалыптастыру. Жаңа кім жақсы бір шағызадан айтып жатқан саналы атана бұл мінсіз атана емес. Саналы атана бүгінгі күнге, бүгінгі қоғамға дұрыс көз қараспен қарап, баласының бар болмасымен қабылдап, баласының дамуына және рухани негізіне дамуына бар жағдайларын істеу. Саналы атана менің ойымша бұл ең бастысы сезімтал атана. Өйткені қазіргі болып отырған жағдайлар біздің сезімтал еместігімізден. Біздің қазір, мен өзімді айта кетейін да, мен 3 балам бар, мен өзім күні бойы жұмыстамын. Мен из виду упускаю иногда балдармен не болып жатқанын. Сол бұл ең басты проблема сезімтал болу керек деп ойлаймын. Жалпы қазір кәмелетке толмаған балалардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау Қазақстан Республикасының мемлекеттік әлеуметтік құқықтық саясатының басым бағыттарының бірі болып табылады. Алайда отбасылық ата-аналардың өздерінің ішкі отбасылық тәрбиелерінің деңгейі төмен деп есептеймін. Соларға көмектесу керек. Мысалы, әлеуметтік социалдық роликтер түсіру керек, буклеттер тарату керек деген ойдамын. Жаңа Жансая Бермұратқызы айт өткендей, әйел адамдар ер адамдармен тең жұмыс жасайды. Өзінің табиғатпен берілген бастапқы функцияларын екінші планға қойып, ақша тауып отбасын асырайды.
сол мәселелер түбінде жаңағыдай Астанамызда, Нұрсұлтан қаласында болған жағдайларға әкеп соғады. Бастапқы проблема сода деп ойлаймын. Балардың қараусы қалмауын дейсіз ғой. Жауапкершіліктің төмендігі, жауапкершілікті сезінбеуі, ата-ана ретінде өзінің құқығын, өзінің міндеттерін толық орындамауы, сонымен қатар баланы тұлға ретінде қарамауы. Өткені баланың қазіргі мысалы сол кезеңде, қазір біз айтамыз ғой, балаға ең бірінші кім үлгі өнеге, ол бірінші ата-анасы. Егер де ата-анасы қандай тәрбие береді, егер де күнделікті жаңағыдай сондай жаңағы қысымға баланы осындай ұрып соғуға, егер де солай әдіспен тәрбиелетін болса, баланы солай жазалайтын болса, ол балада дәл сондай әдістердің бұл норма екендігін қалыпты жағдай екен деп қабылдайды. Сондықтан ол да өзінің баласына осы әдісті жиі қолданатын болады. Кейбір жаңағы адамдар айтады, балаларды сондай тәк-тәкпен тәрбиелеу керек дейді да, енді ол кезінде мүмкін біздің кезеңімізде болған шығар, біз күйзеліске бір жаңағы бір жағынан тұрақты болу себебіміз біздің ата әжеміз жанымызда жаңағы қорғаушыларымыз болды да, әрқашанда жаңағы ата анамыздың жаңағы шектен шығып кетуіне жол берген жоқ та, енді былай қарап отырса. Сондықтан бұл да бір үлкен мәселе деп естейміз. Сонымен қатар мынау ұлттық жаңағы құндылықтар, ұлттық тәрбиенің негізіндегі баланы қалай тәрбиелеу керектігі, міне осының барлығы жаңағы көбінесе қолданыста емес. Міне сондықтан өзің мысалы істемеген нәрсені баладан талап ету ол өте дұрыс емес деп есептеймін. Егер де әділ бол десең, өзің әділ болуың керек. Өтірік сөйлеме десең, өзің өтірік сөйлемеуің керек. Мысалы, балаға егер де сен жалқау болмауды үлгі-өнеге тұту үшін, көрсету үшін сен өзің жалқау еместігіңді көрсете білуің керек. Өйткені баланы тәрбиелеуде ең басты бірінші өзіңді тәрбиелеуің керек. Сіздердің айтып отырғандарыңыз мынаған сайды. Ата-аналар балаларына жауапкершілікпен қарау керек, жауапсыз қалдырмау керек дейсіздер. Бір жылы осы былтыр болу керек, биыл осы да есімде жоқ, бір ұсыныс болды. Бір жақ жоқ отбасылардың, мана толық емес отбасылардың ата-аналары, анасы, әкесі болады ғой, бір жағы. Солар қашықтықтан жұмыс істеуіне рұқсат берілсін, кәмелетке толмаған балалары болса деп. Осыны қолдайсыздар ма сіздер? Бірақ ұсыныс күйінде қалған сияқты. Жалпы негізі бұл жалпы бұндай практика барлық елдерде бар. Тіпті қазір біздің ондай заң қабылдамаса да сондай жұмыс жасауға мүмкіндіктер көп. Пандемия кезінен кейін білдік қой. Үйде отырып та қашықтықтан жұмыс жасауға болады. Сонымен қатар мына дамыған әлеуметтік елдерде, мысалы Еуропа елдерінде кәмелетке толмаған балалары бар ата-аналарда жұмыс күні бойы 8 сағат жұмыс жасауға шектеу қойылған. Ол баланы балабақшаға немесе мектепке барған уақытысында ғана жұмыс жасауға мүмкіндігі бар да, қалған уақытта ол баласын тәрбиелеуге, баласына көңіл аударуға көңіл бөлу керек. Сондықтан ата-анасының бір тарабы міндетті түрде жаңа балабақша сағат 2-ге дейін істесе, сағат 2-ге дейін ғана жұмыс жасайды да, 2-де баласын алып, баласымен айналысады. Бұл мемлекетте сондай жағдай жасалынған. Бүгінгі таңда біз қазіргі жаңа кешегі 3 жасар баланың анасын кінәлай алмаймыз, өйткені ол бір өзі тәрбиелеп отыр. Сондықтан ол бір табыс тауып, бір пайда табу емес, ол тәрбиеші екен. Сол күні, сол кезеңде сол балабақшаға баратындай мүмкіндік болмай, жаңағы танысын, тусын жаңағы өтініп кеткен, иә, бұл жерде жауапкершіліктің сәл несі ойламаған, қауіпті ойламаған. Мына ол да бала ғой, былай қарап отырса да. Сондықтан ондай талай өйтіп байлап кету, бесікке бөлеп кету, балаларға бақтыру деген ол бізде бар нәрсе ғой, енді өзі бұрынғы. Ол енді толық отбасыларда да солай. Толық отбасыларда. Сондықтан бұл жерде егер де мемлекет тарапынан осындай отбасыларға қандай да бір жаңағы қолдау болатын болса, мысалы енді бір арнайы бағдарламалар, мысалы бұл біріншіден жақсы бір көмек болар еді. Екіншіден жаңағы баланың әкесі тарапынан төленетін алименттердің де ол күнкөріс деңгейіне жетпеуі, бұл да олардың қосымша жұмыс жасауға мәжбүрлейді. Жалғыз баста жаңағы аналарға ғана, например, да, енді мысалға ретінде. Сондықтан бүгінгі таңда жаңағы бізде балаларға берілетін жәрдемақы, жаңағы пособие дейді ғой, сол 4 баладан
баласы барларға берілетті, оған дейінгі баласы барларға ондай көмектер берілмейді. Тіпті енді ол көмекті енді ауыз толтырып айтуға да болмайды, бірақ енді дегенмен де осындай жағдайлар бар. Екі баласымен алимент ала алмай қаңғы жүрген қаншама, қаншама алиментті өндіре алмайды. Жағы кейбір әкелер әдейі табысын жасырып төлемеуге тырысады, ондай да фактілер бар. Жағы көрсетпейді алиментті көп, көп төлемеу үшін, аз төлеу үшін жұмыс жасайтын жасыратындар да бар. Бұл да сол жағы жауапкершіліктің төмендігі. Сен дүниеге әкелдің ба, осы баланы тууына себепкер болдың ба, демек онда бір жауапкершілік деген болу керек. Тіпті ажырасып кеткен күнде де сол баланың тәрбиесіне көңіл аудару керек деп есептеймін. Ал енді жаңағы бұндай жағдайда біздің қазіргі жағдайымызда бұл өте сондай бір өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Өйткені бала тәрбиелеуге осындай селқос қарағаннан кейін қоғамда қандай ұрпақ қалады біздің артымыздан? Өзін жаңағы қорғалмайтын, әрқашанда қауіпті сезінетін, өзіне өзі сенімді болмайтын ұрпақ ол болашақта бір керекше тұлға болады деп айта алмаймын. Өйткені оның жаңағы жүрегінің түбінде осындай бір өзін өзі толыққанды тұлға ретінде сезінбейтін сенімділігі төмендеу ұрпақтар қалыптасады. Сенімділіктерін қалыптастыру үшін не істеу керек? Тәрбиеге тереңірек қарау керек. Демек, ата-ана болған күннен бастап сен қандай ата-ана болуың керек, сен қандай ана болуың керек, сен қандай әке болуың керек, балаңа қандай тәрбие беруің керек. Мұның барлығы бұл біздің күнделікті көп айтыла бермейтін. Отбасымызда біз осыны қалай айтамыз ба? Жоқ. Айтамыз ба осындай? Сен ертең ана боласың, сен әке боласың. Біз ондай мәселені көп қозғай бермейміз. Мүмкін иә, осындай отбасылар бар шығар, бола, соны айтып отыратын. Бірақ күнделікті отбасында осындай әңгімелер айтылмағаннан кейін, мысалы да енді бала тәрбиелеу процесінде жаңағыдай әкесінің қолдауын, анасының түсінуін, мысалы тіпті қазір ата-ана болу үшін сен сауатты ата-ана болуың керек. Білімді, білікті, ана баланың поведениесінен уже не істеу, не керек екенін сен біліп тұру керек. Сезіп қараңыз, бәрін кітаппен тәрбиелеу мүмкін емес, бірақ поведениесінде баланы реттеу үшін де сен оны білмесең, жаңағы айтып отырмыз, Европа елдерінде, батыс елдерінде ондай кезде баланың мінез құлқы өзгерген кезде міндетті түрде психологпен барып кеңесіп, мамандардың жаңағы кеңесін алып жатады. Неге? Өйткені баланың психологиясында зерттеп, сол баланың сондай басқа бір ұшырып кетпеу үшін соны қалай қалыпқа түсіру керектігін. Енді біздер айтуы мүмкін, қазақ ондайға келіспейді ғой, қазақтық менталитеті ондай келмейді ғой, біз өзімізді түзеп аламыз ғой деген әңгіме болады. Бірақ ол сериалда ол ең соңында бәрібір оның ізі болады, ертең оның салдарында біз сезетін боламыз. Сезіп те жатырмыз. Иә, суицид, зорлық, зомбылық енді үлкен мәселе ғой бұл. Енді жалпы балаларды зиянды ақпараттардан қорғау осы 21-ші ғасырда кибермәдениетті қалыптастыру мәселесі өзекті деп ойлаймыз. Қалай ойлайсыздар, осы бағытта зулап жатқан ғаламдық байланыс, баланс үйде отыр, бүкіл әлеммен байланыс жасап отыр, өйткені қолында ешқандай шектеусіз құрал бар. Қай мемлекетте қандай ақпарат алам десе де, енді біз баланы, бір ата-ана оны үйінде құралды бермей қорғау мүмкін, ал жалпылама біз Қазақстанның балаларын қалай қорғар едік? Бұл енді сіз айтқандай, кибербуллингтің статистикасы біздің Қазақстанда жүргізілмейді. Сосын біздің Қазақстанда оған деген заң жоқ. 21 елде ондай заң бар екен, именно осы кибербуллингтен қорғайтын. Енді біздің қазіргі тарапта, енді мен үлкен ұлым подросток, оның өзінің ұялы телефоны бар. Ұялы телефон алған кезде мен тек қана өзімнің телефонымен привязать еттім да, сол кезде оның жасын жазып. 14-те не, сол кезде ол бір ойын бірдеме неғылатын болса, закачивать ететін болса, маған сообщение келеді. Осындай ойынды сіздің балаңыз қазір жүктен деп жатыр. А ол ойынның өзінің нелері бар. Возрастные ограничения. Сол кезде мен қараймын, ол ойын оған бола ма, болмай ма, өзінің рұқсатымды берем, бермеймін. Тек бүгінгі таңда тек сондай ғана бір құрал болып тұр да, ата-аналардың қолындағы. Ол бірақ интернет, үйде интернет бар. Ол жерде де сіз айтқандай ограничение жоқ.
А өзінің телефоны мен қазіргі таңда осылай бақылап отырмын. Сол ғой, жекелеген адамдар осылай ғана қорғану керек. Жоқ, мына интернетте мысалы біз қазіргі кезеңде, қазіргі өмірде, қазіргі мына интернет заманында біз шектеу қоя алмаймыз. Өйткені оның ақпарат алуға құқығы бар. Ол прямо конституцияда жазылған, ол жаңағы адам құқықтары конвенциясында, бала құқықтары конвенциясында көрсетілген, ол ақпарат алуға оның құқығы бар. Бар. А бірақ жаңағыдай айтқандай, белгілі бір ақпараттардың өзінің рұқсат жас айырмашылыққа қарай рұқсат беру жаңағы тетіктерін жетілдіру керек. Возрастная цензура деп аталынады. Міне сондықтан бұны мемлекеттік деңгейде сонымен қатар аналардың да жаңа баламен жұмыс жасауындағы зейін внимание дейді ғой, соны күшейту, көңіл аудару. Баланың өзіне бермей, сонымен қатар балалармен айналысу керек қой. Енді қараңыз, азын кешке, таңертең кешке жұмысқа кетеміз. Бала телевизор, теледидарды көреді, қолында интернет те тұр, барлығында алып жатыр, оқып жатыр, оған біз шектеу қоймаймыз. Бірақ ол қандай ақпарат алып жатқанын біз де білмейміз. Сондықтан мына ақпараттардың барлығы дұрыс деп айта алмаймыз. Сонымен қатар ана адамның өзінің несіне де бар, тұлғалық қабілетіне де байланысты. Кейбір ақпаратты қалай қабылдайды мысалы. Кейбіреулер саналы түрде қабылдауы мүмкін, соған сенеді, ал кейбіреулер оны қабылдамайды. Оны тек қана ақпарат ретінде қабылдайды. Міне ол да мәселе де, енді былай қарап отырса. Бұл үлкен мәселе. Қоса кететін жай, балдар мынандай бір нелерді естідім, случайларды да. Жаңағы мультик нелерді қарап, Человек-паук болып секіріп жатады. Дұрыс айтасыз. Жаңа терезеден. Сол суицид. Болмаса ол соны жаңа мультиктен көрді. А біз ол мультик представляет какую-то угрозу деп ойлап отырған жоқпыз ғой. А жаңағы жақсы жасы жетіп тұр дейсіз ғой көруге. Жасы жетіп тұр көруге. Ол көрді, по-другому осознает, значит, есть люди, которые летают. Секіруге болады деген ойымен. Ол секірді, бірақ ешнәрсе болған жоқ, жүгіріп кетіп бара жатыр мысалы. Олар ойлайды, менде сонда сверхъестественный менде способность болып қалуы мүмкін. Сол ақпараттардың зияндығы. Қазіргі таңда біз сонымен де соны көріп отырмыз ғой. Ақпараттың зияндығын. Көріп отырмыз. Енді Жансая ханым, сіздікі өте жақсы әдіс екен. Балаңыздың ұялы телефонмен байланыс жасап отырсыз. Бірақ сіз барлық құралын байланыс жасап қойған жоқсыз. Ол мектепте жүргенде көруі мүмкін. Былай қарағанда біз баланы қауіпсіздендіре алып отырған жоқпыз бұл жерде, иә? Тек қана өзімізге байлап бір ғана ұялы телефон байлап отырсыз, ол мүмкін ноутбуктан кіретін шығар. Өйткені үйде интернет құрылып тұр. Ол компьютерден кіретін шығар, иә. Бір заң болса, сол мынандай қараңыз. Мына неде көптеген елдерде бар ғой. Телеарнада бізде бірнеше канал көрсететін телеарналар бар мысалы да. Ақшасын төлесең, саған жаңа 370 каналды көрсетеді да. Ол не көрсетіп жатыр білмейсің, түсінбейсің да. Оған уақытымыз да жоқ та, бірақ ол ашық доступный тұрады да. Ал енді көптеген дамыған елдерде, көптеген дамыған жаңағы, ол сіздің үйіңізде қандай адам бар, ол қарайды. Егер де бала болатын болса, сізге ол каналдарды сізге мемлекет тарапынан сізге блок қойылады. Дұрыс айтасыз. Міне, осы ғой, біздің елде жоқ. Бізде ол жоқ. Блок қойылу керек. Енді біздің Қазақстан Республикасының заңнамасы өте жас. Біз оған бір жылдың бірі келеміз. Қазіргі таңда мына жаңа Қазақстан политикасы іске асырылып жатыр. Біз оған келеміз деген ойдамын. Жақын арада біз осы мәселелерді талқылап жатырық. Ол мәселелер бізге белгілі, әрбір отбасы ол мәселемен сталкивается. Жаңағы офлайн және онлайн тұрғыда жұмыс жасау жөнінде тағы айтып кетсем рұқсат болса, Қазақстан Республикасының еңбек кодексімен ол шектелмеген. Алайда офлайн түрде жұмыс жасауға болатын мамандықтар бар, болмайтын мамандықтар бар. Онлайн түрде жұмыс жасайтын мамандықтар бар, жасай алмайтын мамандықтар бар. Демек, кейбір ата-аналар жаңағы жартылай отбасылар деп айтып отырсыз ғой. Өзінің құқықтарын теріс қолданып, қағаз жүзінде күйеуімен, заңды некеде тұрған күйеуімен ажырасып, жаңағы өзінің жұмыс берушінің алдына барып, міне мен ажырасқанмын, менің күйеуім жоқ деп өзінің құқығын теріс пайдаланып отыруы мүмкін. Оның барлығын қадағалау керек, оның барлығын қағидаларымен бекіту керек, заңнан бөлек. Ол заңды іске қалай асырады, өмірде қалай ол заң жұмыс жасайды, соның барлығын нақтылап, зерттеп, іске асыру керек деген ойдамын. Ал жаңағы возрастная цензура деген мәселе, ол біздің Қазақстанда тағы да айтып өтсем қатты дамымаған. Мысалы, Ресей Федерациясында
радиода трансляция болатын, транслировать ететін рекламалардың өзінде де для лиц старше 14 лет деп айтылып өтеді. Мысалы, әрбір программасы болады, келей эфирде записте, ретрансляцияда, радиода, ресейлік радиоларында. Олар сөйтіп айтып өтеді. Для лиц всех возрастных категорий бізде. Радиода мен ондай естіп көрмеппін. Радиода жоқ, бірақ телеарнаның барлығында телеөнімдер жасымен көрсетіледі, рұқсат етілген. Болашақта болуы мүмкін. Мысалы, қандай сайттарда бұғаттап тастар еді? Мен ойлаймын, мысалы, баланың ұялы телефоны нөмірі тіркелді ғой. Тіркелді. Тіркелгеннен кейін оның жасы көрініп тұр. Бала, әр балаға жеке дара жасы белгіленіп, өнім ұсынылу керек деп ойлаймын. Мысалы, менің 12 жастағы балам 14 жастағы бағдарламаларды көре алмайтын болу керек. Ол сол тек қана ұялы телефоннан ешқандай мүмкіндік болмау керек. Осылай-осылай әр баланың ұялы телефоны қауіпсіз болса, атана қорқпай жұмысына барып сеніп жүре берер ме? Бола ма өте соға? Олай істеуге болады. Демек, егерде бізді программистер тыңдап көріп жатса, ол өте үлкен, өте пайдалы стартап болады деген ойдамын. Егерде бір неше топ программистер сондай бір программа. Ол үшін мемлекет жасау керек қой. Велосипед ойлап табудың қажет жоқ. Сондай әдісті пайдаланып отқан мемлекеттердің тәжірибесін қана енгізу керек деп ойлаймын. Жаңағы еңбек кодексіндегі өзгерістерге байланысты сіз айтып отырсыз да, жаңағы қалай қашықтықтан жұмыс жасау керек. Тіпті қазір егерде сол өзінің мамандығымен жұмыс жасай алмаған жағдайда өзіне оңғайына қарай кез келген кәсіптің түрін меңгеруге ұмтылу керек деп ойлаймын. Өйткені баланың кішкентай кезінде оның әлі қалыптасу процесінде ол ата-ананың махаббатына, ата-ананың қамқорлығына мұқтаж кезінде жанында болу керек та баланың. Мен сол кезде ол өзін өзі сенімді сезінетін болады. Мысалы, ол әрқашанда біз сондай бағдарламалар қабылдауымыз керек. Мына егерде әлеуметтік жағдайынан осы жағынан мысалы қорғалмаған аналар немесе әкелер үшін сондай жеңілдетілген олардың тіпті жұмысында жұмыс берушілер оларға қолдау көрсету керек. Сол, бірақ ол заңмен реттелу керек та. Мысалы, егерде сондай жастағы баласы бар отбасыларға жаңағы толық емес 8 сағаттық емес күн жұмыс жасауға. Сосын мысалы бізде бар ғой, мына заңда көрсетілген жаңағы мүмкіндік шектеулі адамдарға квота қойылған. Мысалы да, енді бұландай осы 3% ба, мысалы бір не бар, квота бар да шектеу. Дәл сол сияқты сондай қойылу керек деп ойлаймын. Өйткені баланың тәрбиесімен тек қана жұмыстан келгеннен кейін айналысу ол жеткіліксіз. Бізді бұндай неде случайда дейді ғой, мынандай нені қолдануға болады? Жаңа ұлттық бағдарлама қабылдап, бізді осы кезіңізде есіңізде ме, ғаламтормен қалай жұмыс жасау, ғаламторды почты қалай ашу, осы соны арқылы адамдарға үйретті. Ендігі қазіргі таңда соны усиленная программа как обезопасить себя деген сомен үйрету керек та. Балдарды болсын, ата-аналарды болсын. Енді мынандай законы өткені жаңа Жақсыгүл Шахзадан айтып жатыр ғой. Әр бұл мемлекеттен көтеріледі, депутаттар көтеріп жатыр бұл мәселені. Какая-то часть населения не понимает и не признает, не принимает. Енді бұған бізді кезінде үйретті осы ғаламтормен қалай қолдануға. Жаппай қолданып жатырмыз. Жаппай қолдану, иә, енді қолданып болдық, бәріміз үйрендік кішкентай ғанаға дейін. Уже біліп отырады қай жаққа кіруді. Енді соны бізге өзімізді қалай қорғауымызды үйрету керек. Басқа амалды көріп отырған жоқ. Дұрыс айтасыз, бұл балаларды қорғаудың ең үлкен әрі тиімді тәсілі болар еді. Енді айтайық, 2006 жылы Шымкентте өте бір қиын жағдай болды. Естеріңізде ғой, иә. Балалар ВИЧ инфекциясын жұқтырды. Мамандардың салғырттығынан. Бала жапа шекті, құқығы тапталды. Дұрыс қой, иә? Жаңа туылған балалар. Жаңа туылған балалардың. Енді олар өмір сүріп жатыр дегенмен өте қиын жағдай ғой енді. Осы сияқты мамандардың, адамдардың, үлкендердің салғырттығынан балалар жапа шегіп жатады үнемі. Байқаулы, байқаусыз. Тіпті білмек керек, қандай мысалдар айтайық? Ол денсаулық сақтау саласында емес, мысалы білім беру ұйымдарында да осындай мәселе өте көп. Балабақшаларда, мысалға, сосын мектептерде, мысалы, сапасыз берілген
білім берілсе, балаға бастауыш сыныпта дұрыс сабақ берілмесе, ол бала шынымен сол кезеңде ала алмаған білімін кейін ол орнын толтыра алмайды. Сондықтан ол мүмкін болашақта сол толық емес біліммен мүмкін өз орнын таба алмау қалуы мүмкін. Енді кейбір кезде кейбір балалар болады, өзі табиғи бір тума оған тек қана жаңағы бағыт-бағдар берсек алып кете беретін дейді. Мысалы, сондықтан, бәрі емес. Енді әлеуметтік салада да мысалы кейбір балалардың құқықтары тапталып жатады. Мысалы, тиесілі жәрдемақысын ала алмайды, тиесілі мемлекеттің өзіне ұсынылған жаңағы қызметтерін алуға мысалына мүмкіндік шектеулі балаларға арналған айналы оңалтуға арналған бағдарламалар мемлекеттің қызметтері бар да мысалы да. Ол қараңыз, ауылдық жерде оңалту орталығы жоқ. Ауылдың анасы, ауылдағы атаны мүмкіндік шектеулі баласы бар. Ол күнде облыс орталығында қатынауға мүмкіндігі келмейді. Сондықтан ол ауылда отырып ана оңалту қызметін алуға оның толық мүмкіндігі, ол оның құқығы шектеліп отыр. Демек, дәл сол сияқты медицина саласында да мысалы ауылдағы балалардың барлығының жаңағы сондай ауырған кезінде қажетті сапалы медициналық қызметті алуға мүмкіндігі жоқ. Енді бар қызметті алады, немесе қатты қауіпті болған жағдайда ғана олар облыс орталығына келуге мәжбүр. Қалған уақытта ондай мүмкіндіктер шектеулі. Сондықтан біздің бүгін таңда жаңағы білім алуда, денсаулық сақтау саласында, жаңа әлеуметтік қорғау саласында балалардың жаңағы спортпен шұғылдану, немесе өзінің шығармашылық жаңағы қабілетін дамытуға мемлекет тарапынан көптеген бағдарламалар жасақталып, жаңағы қаржы бөлініп жасап жатқанмен сол барлық балалар соны толық пайдалана алмай отыр. Бұл жерде олардың құқықтары шектеліп отыр. Менің екі мысал айтар едім. Бір мысал, мен өзімнің кездескен балдардың құқығы мына неде тапталады. Бала бір мектептен бір мектепке ауысатын болса, тек каникулярное время дейді. Сол ол уже несі тапталды деп есептеймін. Шектелді. Каникулярны бір. Сосын мені алаңдататын, енді балдарым, мектептегі де балам бар, садиктегі балдарым да бар, бұл охрана мәселесі алаңдатады. Өткені бәріміз біліп жатамыз, көріп жатамыз. Үлкен кісілер тұрады. Әжелер тұрады, охрана болып. Олар қандай біздің балдарымызды қалай қорғайды? Бірдеме болып жатқан кезде. Қазір бәріміз естіп жатамыз, пистолетпен де, гранатометпен, үлкен заттармен де кіріп кетіп жатады. Балдарды қырып жатқан кездерді де естіп жатамыз. Басқа елдерде. Бізде де енді біз бұрында былай ойлайтын едік. Басқа елде болатын зат нас никогда не коснется. Бізде ешқашан болмайды ол деп. Қазір біз содан сабақ алу керекпіз. Енді олардың зарплатасын сұрап қарасам 60-70 мың. Енді ондай жұмысқа кім барады? Ондай жұмысқа тек пенсияда отырған кісілер барады. Әрине. Сол мені алаңдатады. Ана ретінде сосын ол бұл осы охраның мәселесі біздің бәрі мектептерде, бәрі садиктерде одна и та же ситуация. И жаңағы каникулярное время. Осы екі мысалды айта аламын. Мемлекетті сатып алуға қояды, өте арзан, аз ақшамен. Онда ертең зардап шегеміз. Оның да бағасын түсіріп сатып алады. Сосын оның да одан да үнем жасап пайда көру керек қой, кәсіпкер. Табар ұсынды бәрін бір неліп отыр ғой. Иә, алады да, жаңағы сайдың тасындай мысалы мына кісі келмеседі ол жерге. Иә. Бірақ қорғар еді бұл кісі келсе. Сондықтан барады да, үлкен кісілерді қояды. Қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сонымен қатар бұл мына құрылыс салаларында да өте көп талаптар бар. Мысалы жаңағы мүмкіндік шектеулі адамдары бар, мүмкіндік шектеулі балалары бар мысалы да енді. Солардың қажеттіліктеріне орай мына ескеру керек мысалы жаңағы қоғамдық көліктерде мысалы бізде мүмкіндік шектеулі балалардың немесе адамдардың мініп түсуде мысалы ол жерде де шектеулер құқықтары неғылып жатады. Біз үшін ол кез келген мектепте мысалы дені сау бірақ физикалық тұрған мүкістігі бар бірақ ақыл ойы түгел балалардың мысалы қарапайым мектептерде оқысы келеді мысалы инклюзивный дейді қазір білім осы жерде де көп жаңағы біздің менің бала кезімде есімде менің кластасым мүмкіндік шектеулі болды бірақ ол бізбен бірге оқыды да ешқандай шектеу болған жоқ.
Ал енді қазір осындай кейбір тіпті түсінбеймін ата-аналарда мүмкіндік шектеулі балалар ДЦП диагнозымен қарапайым садикке баратын болса ата-аналар айқай шығарады. Неге олындай бала? Садик түгіл, мынандай нелерде де болып отыр, площадкаға да не қылмайды. Иә, балаларды сондай қоғам әлі сондай не емес. Мына қабылдамай сондай бір не шығарып жатады. Мен айтам, ол біз сондайлардың барлығында осындай балалардың сондай балалардың құқықтарын шектеліп атқанын көріп жатамыз. Оның тәрбиесі төмен деген сөз ғой. Адвокат тағы да тәрбие. Сіз адвокатсыз ғой енді, қорғаушы. Көп керетін шығар осындай мәселелер сізге. Мәселелер көп, иә. Қазіргі таңда еліміздегі облыстағы өрескел заңбұзушылықтарға тоқтап өтсек, олар денсаулыққа қасаны, орташа ауырлықтағы зиян келтіру және жыныстық қол сұғылмаушылыққа қарсы қылмыстар. Олар бойынша құқық қорғау органдары жұмыстанып жатыр, алайда общество, само общество, уровень общественного самосознания очень низок. Я говорил, и вот қазір де айтып жатырмын, жаңағы буклеттер, социальный роликтер, общественный қоғамдық орындарда соларды айналдырып көрсете беру керек. Эфир 21 кадры болу керек. Иә, оны көбірек жарнамаларды радиодан, телевидениеден естиміз ғой. Бәрімізге белгілі танымал жарнамалар бар, белгілі ресторандардың, белгілі кафелердің осыған ұқсас әлеуметтік роликтерде сондай танымал болып, біздің миымызға кіріп, біздің деңгейімізді сол әлеуметтік роликтер арқылы флайер тарату арқылы бізге сол кәдімгі сіңіп кету керек. Солар арқылы біздің рухани адамгершілік деңгейіміз жоғарыла бастайды, көтеріледі. Соған сүйеніп біздің қылмыстық істер азаяды. Балалардың құқықтары будут соблюдаться. Мына бізде қоғамда сондай нәрселерді көрген кезде көз жұма қараушылық өте көп. Байқа, мысалы, өзінің баласы ұрып соғып атса деп араласпаймыз. Сондай да енді біреудің баласы, әркім өзінің баласын тәртіпке келтіріп атса көз жұмып кете береміз. Ал енді көптеген дамыған елдерде сен балаңа физикалық тұрғыдан, мысалы, психологиялық тұрғыдан, моральдық тұрғыдан егер де қандай да бір қысым көрсетіп, жаңағы зорлық-зомбылықтың түрлері көп қой, тек қана ұрып соғу емес, онда экономикалық жаңағы қысым, моральдық тұрғыда қысым, мысалы да солардың барлығы болып жатады да бізде. Сосын соның нәтижесінде біз соған бәріне көз жұмып қараймыз. Ал дамыған елдерде сіз егерде балаңызға сөйтіп дауыс көтеріп жатсаңыз, сол жерде әлеуметтік жаңағы инспекторлар болады, соларға хабарлайды да, мына сізді жаңағы өзіңізді баланың алдында дұрыс ұстамағаныңыз үшін ата-ана ретінде жауапкершіліктің төмендігіңізді ата-ананы ата-анаға шара қабылдайды. Жауапкершілікке тартады. Бүгінгі таңда бала шағасын, балаңды асырай алмасаң, ол асырау міндетті. Егер де асырай алмаған жағдайда, онда жаңағы асырай алатын отбасыларға беру туралы сондай шешім қабылдайды. Бұл өте қатал заң. Өте қатал заң. Біз әлі ойланбай жүрміз. Құдай жеткізер, бір қозы туса, бір жаңағы шөп шығады деген мақал бар қазақтың. Ол енді шындығында ол солай дегенмен де, егер де сен отбасыңды өзің асырай алмайтын дәрежеңді білсең, көрпеңе қарай көсілу керек та. Дұрыс айтасың. Иә, көрпеңе қарай көсіліп, осы балалардың, осыған көрінген балаларды тәрбиелеуге, соған асырауға жұмыстану керек. Қоғам соған дайын болу керек. Біз соған қалыптасуымыз керек. Бізде нулевая терпимость деген тақырып бар. Қазақстанда осы принцип нулевой терпимости дегенді дамыту керек. Мен ойымша. Себебі жаңағы әріптесіміз дұрыс айтып кетті. Мысалы, біз көп естейміз, көп көреміз, балабақшаның жанында, супермаркеттің жанында, немесе көршілер балаларын ұрып соғады, балаларын дауыстарын жылап жатқан, мен білмейміз, өздерінің шаруалары ғой деп. Ал
Егер де әрбір отбасында, әрбір Қазақстан Республикасының азаматында принцип нулевой терпимости болған жағдайда, дұрыс деңгейде, ондайға көз жұмбай, естіген бойда, көрген бойда полиция қызметкерлеріне хабарласып, ювенальная полиция дегенде бар, соларға қоңырау шалып, осындай заң бұзушылықтар болып жатыр деп хабарласақ, мүмкін балалардың құқықтары тапталмайды. Мен қазір есіме бір не түсіп тұр. Апайта кетті, бұл апам, олар ауылда тұрған. Сол кезде қоғамы қандай болған? Ауылда бір алқаш болып кетсе, қоғам болып, оны көзінші қойды екен, да, жаңағы ауылдың адамдары болып. Ана адам понимает, что сейчас ему будет шектейтін, ол ешкімге түкісі келмейді ғой. Шектелмеу үшін сол не қылатын еді. Біреудің семьясында жанжал болып жатса, бұлар қоғам болып, ауыл болып араласады екен. Тағы да бір нәрсе осы, сол үшін бұл бізде ол кезінде болған практика ғой деймін, да? Болған практика, дұрыс айтасыз. Ол біздің өзіміздің қазақтың кәдімгі салт дәстүрінде әрбір ауылдың ақсақалы, абыз ақсақалы, жаңағы ақ анасы болған солар төрелік етіп, соның барлығын реттеп, реттеуші күш бұл қоғам, орта, сол рудың жаңағы азаматтары араласқан бұның барлығына да. Қазіргі таңда әркім өзіне өзі имеете право деп шығамыз. Иә, әркім өз балам өзім қалай тәрбиелесем дегендей осындай эгоистік пікір қалыптасқан. Сосын сонымен қатар жаңағы тағы да бір айтып кететін нем бар. Мысалда зорлық-зомбылық қай уақытта жаңағы экономикалық әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларда дейміз. Деп айтады, негізі ондай емес. Тіпті жағдайы жақсы отбасыларда да өте жиі кездеседі. Өте жиі кездеседі. Бұл ең бастысы айтып отырмын ғой, адамдардың өзінің мәдениетіне байланысты. Өзін өзі дұрыс ұстай алмауы қоғамда, тіпті қоғамдық ортада, өзінің отбасында ана қандай болу керек, әке қандай болу керек деген нәрсеге жаңағы көңіл аудармауы. Қазіргі жас адамдардың бір біріне төзімсіз болуы семья болғанда, соның барлығы да сол мәдениеттің әлі де дұрыс қалыптаспауында. Мәдениетмен келісемін, өткені бар ғой, біздің адамдар көбі өзінің жаңағы несін де білмейді. Біздің қыз балдар өзінің границасын да білмейді. Біз өзіміздің границасын шектемегенбіз. Бізді былай біреу ұстаса, мы можем не отреагировать. Ал насам ол үлкен семьяларда ол не положено сияқты. Сосын бізді даже, например, жатқызған кезде той, садақа болсын, басқа болсын, бәріміз бірге жата береміз төсекті салып. Оның бәрі мәдениет. Қыз бен ұлды бәрі бір болады. Сол кезде қыз бен ұл бірге өсіп келе жатып, оған нормально болып көріну мүмкін. Жаңағы оның алдында айтып кеткеніміз модель семьи. Ол қалай семьясында қандай зат көрді, зорлық-зомбылық көрсе, ол переносит на свою семью. Модель семьи. Для него өткені нормально. Ол мемлекет тарапынан айтылып жатқан жоқ, көтеріліп жатқан жоқ, ол көргенін істейді. Сосын біз қыз балдар границасын білмеген соң, бізде қазір қалай? Біреу келді ма, көршінің там ағайыны, біз келеміз де еще оған тамақ береміз, оны жатқызамыз, еще біреулер арақты құйып қонақтап жатады. Содан кейін ана қызы ол мына біздің үйдің адамы, бізге келіп отырған, ол адамнан қауіп күтпейді. Сонда ситуацияларда көп, өткені мектеп тараптан, мемлекет тарапынан ол заттар айтылмайды. Ол біздікі мынандай да, бізді қазіргі таңда құртып жатқан, мен өзімнің атын айтып жатырмын да, ұят. Ұят деген зат құртып жатыр бізді қазіргі таңда. Өткені қыз балдар, ұл балдар өзінің границаларын білу керек. Біз білмеген соң осындай нелерге де келіп жатырмыз. Ситуацияларға. Өткені мен қатты сезімталмын. Ана ретінде емес, адам ретінде сезімтал болған соң осында бір ақпарат не көрсем, соған мен 2-3 күн переживать етіп жүремін. Жаңағы видео әлі көз алдынан кетпейді. Жаңағы баланың қалай өмірге тырысып не қылып тұрғаны деймін да, вообще кәдімгідей түсінбеймін оны деймін да. Соғысап мынандай заттарды да бәрін айта білу керекпіз. Оны кім әріптесім айтқандай айта беру керекпіз. Эффект 21 кадр болу керек, айта беру керекпіз, айта беру керек, флайер болсын. Күрделі мәселелерді сөйтіп біздің 21 кадрдың эффекті арқылы біздің миымызға кіргізу керек. Иә, болмайды өйткені басқа. Мына жаңағы жыныстық қолсоғушылыққа байланысты фактілер өте көп кездеседі. Сонда біздер ата-аналар жаңа айтпай қауіп демейміз да, қандай қауіп болары мүмкін. Тіпті бұрындары қазақтың салт дәстүрінде оған өте қатты көңіл аударған.
И қыз баланың жалпы ол әжесінің бөлек отауда, әжесінің жанында, анасының жанында орналастырылған. Ол ешқандай да мынандай, ал енді қазіргі біздің өзіміздің тұрмыстық әлеуметтік жағдайымыз нашар болғандықтан, әйтеуір туған туыс келеді, ағайын келеді, олардың бәрін жаңа қабылдап, олар тұрса ойбай жаңағы ыңғайсыз ғой, ұят қой деп барлығын қабылдай береміз. Құдай бетін аулақ қылсын, ондай жағдайлар бар, бірақ ол көп емес. Сондықтан бізде ойлауымыз керек та, қандай қауіптер болуы мүмкін, соның алдын алу керек та, соның алдын алу керек. Сезімтал ата-ана оны білу керек та. Мен, например, сізбен Индира, сіз мен апамсыз да, мен баламды сізге жіберген бойда да, мен сізге толықтай сенем, сіз мен апам ретінде, мен сізге қызымды, сіз Нұрсұлтанда тұрасыз, қызымды жіберем. Бірақ сіздің жолдасыңыздың достары бар. Сіз жолдастардың достары сол күні келіп сіздің үйде қалып қою мүмкін. Оны мен ойланбаймын ғой. Сол үшін бұрында біздің қазақтар, Жақсылық шазадан айтып жатыр ғой, біздің апалар қызға, там 18 жасқа дейін еш жерде қонуға болмайды. Қызымды қондырма, ұлымды бөтен үйден тойдырма. Бізге солын айтады. Нет, әлі есімде, ертең 18-ге толасыз, оқуыңызды бітіресіз, тұрмысқа шығасыз, сосын менен сұранбайсыз. Одан кейін күйеуіне сұранасың. Әлі сол есімде де, мен қазір апама күлемін ғой. Сөйтіп айттыңыз бізді алдап деймін да, біз соған сенгенбіз. Сенгенбіз, ал 18-ге толам, оқуымды бітірейін, сосын мен свободный болу деп та. Бұл енді ата-аналардың шектеулер ғой, балаға шектеулер, шектеу арқылы қорғаймыз деп ойлаймыз. Енді бір жағынан дұрыстығы бар, өйткені тыйым қашанда тәртіпке келеді ғой, енді тыйып отыру. Қараңыздар, соңғы кезде әлеуметтік желіде балабақшаның тәрбиешілерінің бала ұру мектепте де, мектепте де баланы ұрып жіберіп жатқандары, қатты кәдімгі дене жарақаттарын салып ұрғандары, тіпті соны жазатын болса ана YouTube-қа, алдыңнан бірнеше материал ұсыналады. Қазақстанда. Қазақстанда. Қалай ойлайсыздар, бұл енді мына педагогика мамандығын оқыту институттарының методикасының әлсіздігі ма? Әлде оқытып жіберген педагогтардың психологиясының дұрыс еместігі ма? Екеуде бар сияқты. Жалпы негізі білім саласында жұмыс жасау өте оңай шаруа емес қазіргі жағдайда. Сондықтан мұғалімдердің жұмысы өте ауыр, тәрбиешілердің де жұмысы ауыр. Біз бір-екі баламызды басқара алмай, үйде тәртіпке келтіре алмай жатсақ, олар алдарында 30 баланы тәртіпке келтіру керек. Енді сол мұғалімдердің, біз айлығын көбейтіп жатырмыз, айлығын көбейтіп жатырмыз деп өзімізді алдаймыз. Мәселе айлықта емес деп ойлаймын. Бұл адамдардың психологиялық тұрғыда оларды қайттың қалпына келтіру жұмыстары өте әлсіз. Өйткені жаңағы орыстың ұрсысы бар ғой, нервы не восстанавливается деп те, енді жүйкенің жаңағы неғылғандары қалпына келу өте қиын. Сондықтан олардың демалысы, олардың тынығуы, сосын тұрақты түрде олардың жаңағы мамандар арқылы оларды қалпына келтіру жұмыстары, оңалту жұмыстары бұл өте қажет ақ. Бұл сондықтан, ал енді олар өзінің қызметінде жаңағындай ұрып соғу әдісін қолдануы, ол тектен текке пайда болған жоқ қой. Ол осыған дейін ұрмағанда, сол кезде ұрып қалды, оны көріп қалды деген әңгіме, ол жалған әңгіме. Ол бұған дейін де оның тәжірибесінде үнемі болған деген сөз, болған деген сөз. Демек, ол өзінің әлде кәсіби маман екендігін дәлелдей алмады. Кәсіби маман емес, кәсіби маман ол кез келген ситуацияда сол баланы тыныштандырудың әдісін, сол баланы тәртіпке келтірудің әдісін біледі. Бірақ ол қолмен ұрып сабау емес, басқа әдісі бар оның. Алдап. Методика, методикасы. Ол оқып кеті ғой 4 жыл, оны ақтауға болмайды. Ол сондықтан біз жерде... Сол әдісін оқыды ғой 4 жыл бойы. Бұл біздің үлкен жаңағы қателіктеріміз. Ол ұрысу арқылы, ұру арқылы біз тәртіпті келтіре алмаймыз. Ол тәртіпке тәрбиелеу керек. Жаңағы бәрін тия беруге де болмайды. Белгілі бір тәртіптің бар екендігін,
сосын сол тәртіпті қалай орындау керек екендігін және соны орындатудың әдістерін меңгеру керек мамандар. Өйткені жаңағы бала, ол тек қана бала бақшаймыз, анау ересек жоғары сыныптың оқушыларын мысалы қалай мұғалімдермен ұстасып жататын мысалы. Мен оның барлығын мысалы құптай алмаймын. Өйткені ата-ана тарапынан да үйінде сондай әңгімелер болады. Өзінің мысалы бала егеде сондай айтқанда үйінде ата-ананың мұғалімнің сөзін тыңдау керектігін, олармен санасу керектігі туралы әңгіме, жұмыстар, ал егеде сөзінің сондай өйсен енді қарап тұрдың ба сонда айтпайсың ба деген, өзіңнің ойыңды айтпайсың ба деген сондай бір өзің сұрап аламыз бүгін не айтты саған апай бірдеме айтты ма бірдеме сөйледі ма сонаған итермелеп отырады. Сондықтан бұл жерде үлкендердің сөзін тыңдау дұрыс емес болса сабыр сақтап кейін айтуға болатындығын басқа да әдіс түрлерін біз неғылуымыз керек деп ойлаймын. Ал енді бұл жағдай мына көптеген біздер енді қазір тест тапсыру тағы бірнәрсе тапсыру мұғалімдерге сондай талаптар қойылып жатыр ғой. Соның барлығы ойдан келген нәрсе емес, ол да белгілі бір халықаралық тәжірибелерді зерттеп соларды енгізгеннің несінде. Сосын 25 жыл істегеннен кейін бұрындары мұғалімдерді пенсияға зейнетке жіберетін еді, по выслугу лет. Біз де 40 жыл болса да істеп жүре береміз, шаршайды адамдар. Адам мұғалім. Мұғалім. Оны бітіре салады, қазір мектепте 4 жыл оқып келгеннен кейін 21 жаста мұғалім балалар тәрбиелеуге араласа бастайды. Әлі ол қалыптаспаған, өзі тұлға ретінде, әлі как личность ретінде қалыптаспаған ол бала, балаға білім беру. Ал бір кездері жаңағы арнайы жұмыс жасап, тірлік одан оқу оқығаннан кейін толысқан ақыл толысқан кезде жаңағы мұғалім болатын еді. Бүгін біздің енді жастарда оқыту керек, оларды шектемейміз ғой, бірақ дегенмен де ана баламен қарым қатынаста баланың психологиясын тану үшін сен де бір баламен тек қана оқушы ретінде емес, сен ата-ана ретінде де сенің қарым қатынасың болу керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Тағы да бір көңіл аударатын факт бар. Мысалы, бакалавр орта мектепте мұғалім бола алады. Ал магистр, ал жоғары оқу орнында мұғалім болу үшін магистр болу керексің. Одан бөлек магистрдің бір жылдығы бар, екі жылдығы бар. Екі жылдығын оқып болғаннан кейін ғана сен мұғалім бола аласың жоғары оқу орнында. Мүмкін орта мектептердің мұғалімдерінің квалификацияларын үлкейту мақсатында, жоғарту мақсатында соны қарастыру керек шығар. Магистр болу керек шығар. Сол кезде өзінің личностный рост, сана сезімі, келешек мұғалімнің сана сезімі үлкейер. Енді ол барлық степенмен дәлелдей алмайсың. Ол адам кез келген қазіргі психопаттың қолында бір емес бес диплом бар. Сондықтан бұл жерде мұғалімге іріктеу процесінде кәдімгі тек қана дипломмен немесе оның жаңа резюмесімен қабылдауға болмайды. Мысалы мемлекеттік қызметке немесе ұлттық қауіпсіздік комитетіне қандай бір тексерістен өтеді ғой енді, өйткені баламен жұмыс жасайтын болғандықтан бұған да бір өмір көңіл аудару керек шығар деп ойлаймын қазіргі таңда. Өйткені жаңағы кез келген күйзеліске немесе шыдамды, төзімді, сонымен қатар қандай да бір қиындық болған жағдайда конфликтный ситуациядан тығырықтан шыға алатындай оның біліктілігі болу керек деп есептеймін. Мен жаңа қосып кететін, мен толықты келісем, жаңа магистрлық не болу керек деп, өйткені уже сол кезде уже адам жетіледі ғой. Сосын жаңағы мұғалімдерге грант көп бөлінеді. Неден қарағанда басқа специальностьке қарағанда, мамандыққа қарағанда грант көп бөлінеді. По остаточному принципу келген бала юристке түсейін деп тұрады, юридическийге жаңағы строительный түсейін деп тұрады, оның балы жоғары, оның кредиті жоқ. Бұл амал жоқтан педагогикаға түседі. Амал жоқтан. Бұрын солай болды ғой енді. Иә, қазіргі таңда да солай.
қазір біз деген нас сонилермен салдармен күресіп отырмыз, ол тест өткізіп не қылып, а соны басынан бастап сол біз жаңағы жақсылық жазадан басында айтып кетті, ол тек ол не только врачи, но и учителя калечат в кавычках жизнь человека, человечества. Біз ана баланы дұрыс оған сол моментте оның навықтарын аша білмеді ма, оның несін қабілетін дұрыс көре алмады ма, ол все она искалечила его жизнь. Былай қарағанда именно медицина мен мұғалім неге қатты қарау керек. Көптеген елдер өздерінің сериалдары арқылы сол бүкіл білімінде, мәдениетінде, ақпаратында, құқықтық мәдениетінде сол сериалдар арқылы насихаттайды. Сериалдар, өйткені ешқайсы том-том кітап оқып жатпайды, сол жерде қалай тәрбиелеу керек, қандай салт-дәстүр бар екендігін сол негізі мына осы бір идеологиялардың бірі. Өйткені адамдар нені қарайды, ол сонда сериалдарды қарайды. Мысалы қажеттілік қай неге сұраныс көп, мысалы егер де интернеттегі жаңағы тиктокта сұраныс көп па, тиктокқа салу керек сол мәселені. Егер де сұрау фейсбукта ма, фейсбукқа салу керек ол мәселені. Мысалы сол қай жақта ақпаратты алатын өзінің белгілі бір топтар бар, соларға арналған ақпараттар берілу керек. Біздің студиямызға келіп өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөліскендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Енді бірталай нәрсенің басын шалдық. Құрметті көрермен, осымен бала құқығын қорғау тақырыбындағы Қозы ғой хабары аяқталды. Аман сау болыңыздар.